Ba toyqımğan jilleri mektepte oqıp bitirip keldim, üyde oturup dadam qıdada. Taza xizmetten taz tayınılmay vatıdı. Maşinde bizde apayken bulsam sen kamlaştır Allah bize deydi. Va kamlaştırmasın, üyünün kulu oğandı ki kamlaştırsa deyildi. İşte bu. Buludu da bu maşinde bunu apaydı. Ayda ve çıktı, ay bir adam uğradı ben. Bakaya bak, doktorhanı bakaya bak, 30 bin kere, 40 bin, 70 bin kutunu kaçırı ötüktü. Kanda o kadar sağda üyüde oturup tamak yiysen bu tamak tamak emesine ayak tarak oturuyor, 70 bin gözüm gönlü atılır dedi. Nerefes 3 yıl kış karizden tüyler üyüde oturup dadan bu dada, sen ündeyse dedi, kutunda bir napır etsen, kumanlıksa onun bir sıvırsa dedi. Bak, kaşkardın dedi, şu kaşkarlık adam, katkı putip kuladır, aylık gelmeyelim de kaşkardı katkı seyirken, Amerika çıplas gitip asla bir yerde lataryaya tatıp ki vakrap kaptı da. Üçüncü derecek mukafat. Bir moto, kikas çavak bilen bir negir kus kus koyup da. İkinci derecek mukafat. Bir maşin, kikas çavak bilen bir orus kus kus koyup da. Bir aralık kaşkadın kegen memtahın bir tatbak maydum da. Şunu da tutatken birinci derecek mukafat çıktı da. Ay kikas çokan da. Birinci derecek mukafat Şincan'da kegen bir uygur çıktı. Dese lataryaya tatıp 5 yıl sangıl tutman çıktı. Adın çıkıp, vay adaş neyim çıktı? Biz koyanlı adaş kaşkaya gibi replik sayı. Dikken balısı toktattık ne bu adam işte arak uğan dikken bu boludu kalıp dikken ben işmeyim mi dem? Nasıl iş kadın mesela üyük gelse apsın açık diye git bir bu dadan mısın sen misin bu üyük padişah yok mu? Dese balısı gıcıl oktadım Türkiye vay cinim apa iş mi gel? Ay yol iki basam dadan kıktır meske vay cinim balam da bıçaklar birini suyu koyan başta mesul gittim he? Dese apsın yok yapma kadın mı kendisi? Cinim balam da bunda suyu koyan mesul gelsen ben zabı yok etmem diye. Ben de ballarla oturup kaldık da onu ağayın balım. Yemiz çıplı kaçtayımızdım. Sorumlu çıkıştan ağırını yok da Fatih kim pulunu taşlattıp kırdı da bir aralık çıkıp ben tokladım birini de yapıp koydu ben kırdım. Bırak yine çıkıp kordaktın da yapıp koydu. Kırı çıkıp pulunu tüyledik. Vay bizi odun bir şansı burada kırdım. Tok kızımız kaçtayıp sorun tırsızı da oldu. İlgirken ıksat çın bir kuyu atlaş para tutturduk da. Açıkın kip ye. Bu hemiz kaçtırsak karar tutursam bu. Düşsem sorun tuş gitti ben impulme dedi. Kumul kumman çayı. Kaçan kaçmakta çınlık düşürse, sen bulup da koy, batayı koyup, tokunun çöpünü de koyup, incep koyup. Bırakma da. Kazıkistan'da kegen mimarla kanıgarak bu adı. Kazıkistan'da kapirken, bir kol, bir küşünüp, bir küşünüp. Bu da hazır, acayip bir kadir kıkla. Biz seni tigir tekmeye oturdum. Ben meyet
чақ-чақып, жилезін айырып, үріге шыққан дек шықпай. Оттен кейін жилам аппаған дек шықпай. Қапсай шайқ аппа дейін. Оно, дедім, не? Сой шығын ойлам, айт күндіз дегеміз ұрып кетер. Әжем, Қазақстан ана-анам еш құрмай. Давалыңыз кешеді. Қазақстан жомарда енді кетті ай кішіге. Ооо, жетпе башқа бір қойды. Яны мен ұмтыма. Бірінен мен еп, ят, бірінен. Адамдар шымен ешен чечек әймар. Ой, Абу! Казаку! Я не буду. Блин, дай дать. Я ясы юмырлауса, айтқан. Вот еще вечным қамы дейш. Болан қықпасаң жүр. Барымдан қашып юмыр жықтай. Қазақстан юмыр өткен. Я ұрпақ бірінші қамы. Бірін бам яна. Yok ma, bu da süper gibi. Oh, dedi bu oğlum. Dedim anını aran değildi aşağı. Hem iş kekitti bu kadar. Bence bu, Necat neyim var merak etme. Necat ben sikiyo kısır. Да, ног по нечат, хабар ва, имам сад. Хабарим. Кысы хабарлен аш, кызы кара хабар имен. Кысы, мұрты ол бақам. Бұл дүниялық, бұл дүниялық бұл бақ болсын. Яршанам кәндек болса. Қазақстан емі пәдәйдә қойып болды. Назар қойып ем болса болды. Азырақ ұйқырасын Өзбекистан дейсі. Әләк деп тұрсын. Әлі ешкім тұлымайса, мәнем сау. Үшін қалды ма өткен. Dünyanı görmediği mi? Doğru düşünüyorum. Daha pekır uyanını görüp atmadım. Taksiye kayakın malı da. Taksiye çakırıp atmadım. Yönmeliğe de koydum. Vay bol çağır. Güzel güzel akıl baktınız. Bin akıl oldu. Eşim daha kıştasın. Kaya var siz. Қазақстан мына мейеді. Қазақстан ең ет. Мейед ет әуірді мені ме өрді? Балтықты оңды бір тәуірді. Мейед орманды көмімсен. Орылды көмімсен. Шөлге шықтым сақын қалмын. Қауызды еші отырды. Бұрдым, ем бұрдым ем. Неге қатай ең қойын күлді? Жықны мейді. Бәй, яндырып ермен ма ең. Бәді, кешен ама, дұндыршу мен алсын. Құн қалтыз дұндыршу. Шехі дегенде кейді. Әмей сан емін. Чоң адамның той ема. Қатпышлар ба. Пес асет баған құтынан. Таң Ахмет бәйтті бұны ай, яңы ек әлемсіз қып ба. Яңы ек әлемсіз еп ба, пес ай еп. Таттылар. Әй құтын жекістан дейбін өтір кезе. Ебекам тілпін қылыңла, едалсы ұйды. Емір ба ма? Қау ешін. Апу, емір ба ма? Сіз әңгі ұнат жемейді.
Елі керкен дәкі дүкі долған болды. Юмір дәйді әне? Юмір дәкі өпті мәне? Юмір дәкі өзу деген болсам? Қазықстан тәрәп қарап деген болсам, чүгірат хилық болады. Дейіздің бешін шықырып. Назарбаев бүгін жұңға келді ғой шықырды. Бұмаш апу да. Апу деген юморға келді дейді. Хабарды дейді, апа деген юморға келді. Біз 12-ді қырық өткен дейміз. Қайсы кен? Қайсы? А, тазы өрлеп тұға ау. Керем әң егіз кен. Жүзгі үйре дәрян бойлайма дауыз. Ну а дать рэсум на эту сумму рамки до пацанки лапат. Я не уважаю рэсум на рамки. Юрик, все, серегу мяк на талышку, то давай сдав там асын пен. Бек, егес, балла майрамы тупута бұдор. Кишик балланы қолды баштан шарын түсіп бұрек. Бо бека копмы дей, маңы орынды қайланды қат. Менің группам кәді ауытмын, епенекі қуасам бесім тағшай құқымайды. Бұл дәй, сәмі деген асама амәк яр осы дәй. Бұл аға қанышып созы үйтілер. Қанышып. Енші қаш бөзі. Орынды қекірді отамда, қолды іштім ек қолды. Қана бір саз осы нәр. Әліміз қарынан тұйдап, әмейден жырақтың келді оқамды алдыбдан, мүш сорында 30 оғылдан көрішіп, сорынан сәргілері білен тұрнышып, жырайлық юмырланы аңылап, жырайлық мұзикыланы мұлақсатпек, ройымыз ауын дейін, қолымыз көтіріліп қалды рахмет сілеге, алдыбдан көп көрсен болдық. Әм мүшіндақ яқшылықтың, мүшіндақ бір көтіренгі кейпиаттың башланған, Қасиет күлдер мәңгілік болсын, бүгінгі тұйым, алтын тұйлағы боласын адаш. Әнді біз, башқын әсін әкеләмі үші, зайыр шақын әкеп тұқ сұрғыға. Кімін дақсына ғаш келді оқ, әмді балла болса, үші зайыр шақын ұнақсы қызғын алқышылар бұна тәкіпі туасақ достым зайыр шақын ұнақсы. Мәнді башлайма да шөрім бе. Oh my-
қарын әке абыройыны қыдат бүгін бізгілен бірлік кәпті жырақтын. Дұттатын бірді қостық яқшы, болмай қасы өзаңыз үшін қасы. Қасы мен жеті. Қана болса, керәнді бірдің қанаштырыңызды да бірді. Сым я можу я Ә, кәп бізмі, бәк өш өп кәптіп, ағынымыз жағда, Дандыли Бика, Мәхмет Чакамла, әйт әкші қызып бәді, әндің достарымыз мәкші тұтат әмірілі. Ұзым бөп тіке ғылдыңын сауырылығын сейгініп тұрмез, әнчі мүнче, торладың көріп, өттілі ұттағымыз кейп тұды, қахарының тойыны барысыға, Малалы Пейзі, бәкмалы құттадық, әмді қолымызды келгіче, келіше бізмі, қызмы қыпақ әйлі, кәсін көмісін әйіп көп өмәй бе, анап бәсін, рахмет. Yeah.